Ассалаумағалейкум құрметті достар, бұл YouTube желісіндегі жаңа жоба до конца! Бұл жердің ерекшелігі біз белгілі жандармен батылдығын тексеретін боламыз, қаншалықты мықты, қаншалықты соңына дейін барады. Біздің қонақтарымыз Меховая 8-1, Жандос және Қабдол, қошеметтеріңіз! Белгілі және белгісіз деп айтыңыз. Белгілі және де бойсыз деп айтыңыз. Неге дұрыстап таныстырыңыз? Сіз вообще танисың ба қонақтарыңыз? Біздің қонақтарымыз қазіргі таңда 9 миллион просмотрмен YouTube желісіне хит болып жүрген Меховая. Құйттай 9 миллион демек. 9 миллион емес? 40 болдық шүкір әйтеуір. 41 миллион. Миллиардерлер. Миллиардер. Мынау шығам дегенше миллиард болып кететін сияқты. Жандос тілекте. Бұларды үшін бәріңіз танисыздар. Менімен таныс болыңдар, самый главный. Саламат Жұқыбаев! Жігіттер, Жандос, бір сұрақ. Сен неге мексиканский полиция болып келдің бүгін? Мексиканский демеңіз, қазақтың әзіл капитаны. Байқаңдар, анау шалыс болса, сразу қосақтаймын. Бір-біріміздің батылдығымызды тексереміз, сондықтан өмірлеріңде өткен, бастарына өткен бір до конца ситуацияларың болса. Давай, Жандос. Күнде ғой. Жандос, бастайық сенен. Сенде до конца. Любой до конца, да? Любой до конца. Өміріңде до конца барған. Мынау менің пигім дейтінді айтпайшы. Жандос да өте көп. Пачка кісімен жатыр. Рахмет, Жандос. Айтшыш? Он сам начал, да? Саламат. Он сам начал. Сразу. Аламдар кетемін. Соңғы болған жағдай. Атырауда қасымда Дәуман бар. Дәумама кім екенін түсіндіріп жіберіңіз. Дәумама, Меховаяның Дәумамасы. Кім? Сен ба? Қабдол, жанашыры Дәумамасы. Арасында емізем. В общем, Атырауға концертке шақырады. Именаларын айтпайын. Организаторлар бір 4 кісіні шақырған, әншіні қара кесек бар ішінде, сосын тағы бір кісі да, жаңадан шығып кеткен. Кім? Сары шашты бала. Садрай. Атын қолым жоқ. Кім? Игорь Кри? Игорь деп тұр ғой, Игорь Масляков. Солар бар, ол үшін біз жүргіздік еще. Концерттен кейін ақшамызды алуымыз керек қой. Ақша жоқ жатын. Қашан дейміз, қазір ішке бара беріңіздер деді. Ішке бардық, сәл уайым басталды. Қашан еді? Ақша қайда деп? Жандостың докантасын көрдім. Отыр, сағат 12 болды. Жоқ. 1 болды. Жоқ. Сағат 2-де келді. Көп күшті болып келіп алған жігіттер. Осым былай отыр, 1 апта уақыт беріңдер дейді. Біз айтамыз, жоқ дедім, бауырым, ренжіме. 1 апта, железін беріп тайсың ба, 1 аптадан ақшаны десем, иә дейді. Онда осы кезде біреуден барды алды, сол кісіге беріпті, біз ақшамызды алып кетейік. Не тетеу дейін. Хорошо. Сонымен отыр. Сағат 4 болды ғой түнгі. Басында күшті прикольно болып отқан бәрі. Сәлденге мынандайлар кетті бейді. Чото деп сөйтсем қара кесек кіріп кетті 4-те. Мен ойладым енді бәріне бермеген шығар деп. Қара кесек кіріп кетті. Нема дедім, родной ақшамды бердім саған дедім. Я полный алып болдым ғой мен дейді. Бізге ше еді. Бізге мына 20 мың теңге де берген жоқ. Анда екіншісінен сұрайым, олды алған, сөйтсек кім Калифорния екеуміз ғана алмаппыз. Сіздікі, брат, не до концалық емес, қырсықтық емес. Жоқ, қырсықтық емес, бұл жерді қарап отыр, қызыққа еді ғой. Содан не керек? Сәл мына жеріндегі оянды ғой бейді. Ей, дедім ғой, мында кел. Мына жерден бүйтіп оянды. До конца болды ғой. Алып, ана жердегі машинасын тартып алып. Сондайға дейін барғым. Мен до конца дейтін сондай ма? До конца сондай. Жоқ, бұл жерде тағы не бар? Руым кімде? Руым. Нұрболхан. Оның ішінде арыз қойы, оның ішінде до концасы. Бізде до концадан 4 бала тараймыз. Сөйтіп ертесен әйтеуір аман есен ақшамыз алып қайтқан. Ол да бір до конца барған. Самый главный, еңбегімнің терін мен соны сұрадым болды. До конца бару керек. Кейбір ситуациялар до конца. Молодец, красавчиксың. Соңына дейін. Қабдол. Бір шапалақ ұрып қояйық. Давай, бір шапалақ.
Енді Сенің до концаң. менің до концам сәл өзгеше. Менікі реально до конца. Менікі реально до конца. Басқаша до конца. 2017 жылы ма, 16 жылы ма біздер Шымкентке КВН мен Жайдарманға бардық әкім кубогына. 2013 жылы сіздер чемпион болатын. Иә, сол кезде. Біздер ұтылып қалдық. Сол ойыннан кейін біз 3-ші орынға алдық та, короче, микроволновый печь алдық. Сосын мен пойызға диплом алу керек болды. Сол кезде как раз қызыл диплом алайын деп жүрген кезім еді. Бір мақтанып қалатын бар. Солай айтаба. Сөйтіп диплом тапсыру керек болды да пойызға мінемде ұйықтаймын, короче, шаршап. Біздің Оралда білесіздер, тек қана Қазақстан бойынша Оралда шекарадан шығатын пойыз бар. Россияға кіріп шығады. Мен ұйықтап қалғанмын до конца. Болды ма? До конца ұйықтап қалғанмын, Оралдан асып кеткем. Әбетке 12-лерде тұрттым, қасында ешкім жоқ, нөл. Бәрі постельден тапсырып кеткен, күшті болып, бәрі Оралға баратын адамдар болып тұр ғой. Проводник қарап тұр ғой, бетім, екінші неден бетім. Қайдан түсесің дейді. Оралдан десем, жырқады. В общем, шекарада тұрық қой. Соның атын ұмытып қалдым, в общем, ол кезде ат жақтайтын уақыт жоқ. Сол жерден шортимен, кәдімгі ұйықтап отырған киіммен, қолымда микроволновый печім бар. Жалғыз өзім костюм бар, шекарада шортимен түсіп кеткенсің. Браво! Бұл шоуда Саламат өзінің өнердегі достардың батылдығын тексереді. Ал батыл емес достары эксклюзивті коктейльдің дәмін көреді. Жігіттер, ережемен толықтай түсіндік. Бір сұрақ, до конца ма? До конца! Олай болса, бастаймыз. Ал, таңда. Қабдол. Кез келген біреуін мынау де. Мен негізі любимый саным жетеді. До конца кетіп қалған. Сондықтан да 6? 6 емес. 7-ге қайшы жақын, 7-ні бетіне сеңіз 2 қысайды ға дейді. Бірінші, коктейлін оқып алайық. Құрамында не бар? Қымыз бар. Қымыз, моя любимая. Қымызға грибы қосылса қалай болады? Нормально. Дәм білінбей қалады. Оған сосын сгущенка қосамыз. Что-то здесь нет. Сосын оған чеснок қосамыз. Браво! Мына жерде мешет етіп тұрған сгущенка маған. Ішкеннен кейін 15 минуттан көреміз ғой бала қалай болатынын ары қарай. Сондықтан осыны либо ішесіз, болмаса қазір тапсырма орындаймыз. Тапсырма бізде қандай? Қабдолдың тапсырмасы дикий дарабозды бойға шақыру сторис арқылы. Алса керек. Мен өйтіп салсам, ол до конца кетіп қалады. Ол до конца кетіп қалады просто. Сенде екі вариант. Либо таяқ жейсің, либо коктейль ішесің. Ол еще қатты өседі еще. Мен бір-екі бойларын көргем еще. Досым, рұқсат болса, мен дайындала берейін. Досым, не істейін? Мен білесің ғой, әр іс істеген сайын сенімен ақылдасам ғой, осы кезде сенімен ақылдасам. Онда бір жақсы бір ақыл айтайын. Бойға барып, бұтыңа шыққанша осы жерде коктейль ішіп. Олай болса, Қабдол, қымыз кетті. Ойбой. Қымыз кетті. Несің, сұрағын қарап алсам бола ма? Уайымдама, сұрақ өтіп кеткен. Грибы. Ойбай. Или төбелестен бекен, а? Еба, чеснок, родной. Чеснок. Мен бір штугін салсын. Хотя мынан салшы, серьезно. До конца баратын шоу ғой мынау, білесің ба? Және сгущенка. Ішіне салып жіберетін жақсың. Және сгущенка. Ойлаш, дерзко коктейль шықса. Осыны патент деп сатсан. Патент деп сататын болсан да. Мен ашып жүрмін ғой. Үйде мен қосып жүргенде. До конца. Соңғы мүмкіндік ойлануға. Дикий дарабоз немесе коктейль. Пиям, құймай. Давай, іш. Ей, сала сал, дикий дарабоз. Күшті ғой, родной. Формада ма, дикий дарабоз? Жоқ, қандай қатты формада емес. Кеттік ал, көрейік, тәуекел. Давай, коктейль. Дарабозды көрейік. До концамыз басталып, 15 минуттан сен кетіп қалып. И до конца Қонақтап алмай отырдық мына жерде. Не болды? Ал кетті ал, басталды. Алло, саламатсыздар ма? Тереңізек 54-ке скорый помощь. Понос. Алдынан да, артынан да келді. Балаң күн сындырма, до конца бар. Ал кетсін. Күшті отыр. Ал кет. До конца. Үш. Не, чесноктар мешет етіп қалды, әлі до конца. Шайнап жібер, родной, нормально кетеді. Чеснок, как, закуска сияқты ғой, барып шай. Еша!
Қолыңнан келеді, қолыңнан келеді Қабдол. Давай, тағы. Давай. Сәл ұнатып қалса. Давай, оп. Красавчик, Қабдол құрметте. Қабдол өзінің батыл екенін дәлелдеді. Қойт ары қарай аузына чеснок не ішіп тұрмайды жапалақ. Не проект ма? Қалай? Жақсы ма? Жаман. Қалай. Чеснокпен үзгішен күні қосып берсе. Әлі, алда қызық толып тұр. Жандос, ешқандай кезек өзіңде. Кезек өзіңде, кез келгенін таңдап. Так, чики-врики. Досым, мен саған ондай жамандық тілемеймін ғой. Лучше тапсырманың орында. Алма кетті да, малақ дейді. Таңда, Жандос. Ал, давай, Жандос. Давай, бір таңдайын. Любимый цвет. Бірден бастайын құрсын. Бір таңдалды. Рұқсат болса ең бірінші коктейль. Ингредиенттерін таныстырып жіберейін сізге. Кеттік. Томатный сок. Ең жаратпайды. Ең жек Мен ана көретін. самолетте ішіп отырамын ғой, мына ішпей отырады жыны келіп бар ғой. Банан. Шпрот. Ол не ол? Өтірік, үйтіп зевіздап айтып, кеше ғана көтерілді ғой. Шпротты кеше ғана жеп жүрдік қой, не әлдағандай отсы ғой. Білмеймін ғой не екен. Кетші, Дым көрмегендік дейді оны. Ол звездалық емес, дым көрмегендік. Ол аштық де. Салат. Салат. Сосын шоколад. Қандай салат, смотря қандай. Күшті салат. Не ағып оған не деп жатсың? Мен задание орындайды шығарым қақтан білесіңдер. Тапсырма. Өтірік айтып ұсталып қалған кез. История. Айтып беріңіздерсің бір история. Кімге именно? Так, қызық үшін, контент үшін. Құрметті ағайын, я выбираю коктейль. Досымнан қалапаш. Ал кеттік. Досым, саған осы проектті сыйлығым бар. Осыны астыңызға қойып қойын, дәл алдыңызға дайындалып қойыңыз. Досымды шақырайын. Мен араластырсам бола ма? Екеуміз андай таңертең бірден дайындап атады ғой. Ең бірінші бізде грация несі, соғы, томатный сок. Тамаша. Жақсы көреді. Жарайды. Көрмейді. 100 грамм. Жақсы көрмейді. 100 грамм салат салайық. Рома тиме жантас дейді. 100 грамм салат салайық. Ана көп пес па? Нормально. Бір қасық. Бір қасық. Өзі араластырады. Бәрі сен үшін. Жез демейді. Майын құйған нес? Май жинау керек саған, досым, саған семіру керек саған. Ал, рұқсат болса, Жандос, сіздің коктейліңізді дайындаймыз. Мынау енді ауыр сияқты. Маралдың қаны. Айналдырып отыр ғой кәдімгідей. Нормально. Айналып отыр ғой кәдімгідей. Қызып кетті мынау. Мынау қызып кетті. Түріне қарасам бірақ андай білінбейді де. Қымбат коктейльдер сияқты. Андай Ритц Карлтоннан алатын коктейльдер болады ғой. Ал енді история тыңдаңыздар. Коктейль дайындалғанша шығарып тастаған ба? Қалай істедің, ма? Екеуін дайындап қойып, ең соңында болсын. Сіздерге күлкінісі болсын дедім ғой ағай. Деп осылай алдағаным бар. Историяға келмей ма? Деп алдап салып қалдым сендерге. Жоқ, ойнай тұр. Барып, мужик сказал, мужик не сделал. История айтам дешті. Я, давай, татчу. Ал, давай. О, балықтың иісі кәдімгідей келді. Ал. Балықтың иісі ма, қолтықтың иісі ма? Екі ұқсайды екен. Қол дірілдеп кеткенші. До конца, Жандос, до конца. До конца сөйтті. Міне, до конца барады. Это стоит аплодисментов. Ей, аржағына. Ей, аржағына. Ей. Шешінсе, полный шешінсе. Кетна! Мә! Мен түсінбей жатырмын ғой, ол сондай коктейль ме адам шешіндіретін ба деп
не деген коктейль деп мен бір үшеуін ішіп алғым келіп қалды. Мына еңбегіңе жандос, мына еңбегіңе. Мә саған медаль. Бірінші орын. Красавчик. Сіздің доконцаңызды тексеретін уақытқа келді. Давайте тексерейік. Таңдаңыз. Ал, көрейік осыны. Көрейік. Бірінші коктейльмен таныс болыңыз. Сіздің коктейліңіз ұйқасы бар. Кефир, грибы, зефир, перец, кефир, люфур, сгущенка. Ой, грибы емес сгущенка қайттан келе берді ғой. Именно жаратпайтын. Енді тапсырма. Ал, кеттік. Бұл кісі енді легенда. Нұрлан Қоянбаевқа бір комментарий жазу керек. Комментарийдің өз тексті бар. Өнерің өрге жүрсін інім деп жазу керек. Інім. Нұрлан Қоянбаевқа өнерің өрге жүрсін інім. дым ба? Қой, олай жаза алмаймын мен. А? Жоқ, ешқандай мына... Неге бұл кісі КВНщик юморист қой, түсінеді ғой, может юмор деп Ол бүйтіп қалуы мүмкін. Ей, біздің қабдалын шығармайтын жоқ. Жоқ, коктейль, родной. Коктейль ма? Ешқандай талқылаусыз. Ешқандай несіз, коктейль. Без гриба, бірақ. Без гриба. Грибы. Без грибы. Зачем, брат, өзің денсаулығыңмен бір комментарий үшін денсаулығыңа сен не істейін тұрсың? Нұрлан Қоянбаев, мен бүкіл денсаулығымды алып тастайды. Творчество. Еще депутат болайын деп жатыр. Жандос десеміз коктейль дайындаймыз ба? Оны өтірік тілесің ғой бауырымша. Ал кеттік. Көп-көптен салмайсың, одасың ба? Осы уақытқа араласқанымыз бар. Қаншама қиындықты бірге көрдік қой. Нажарыз кете ме? Досым, Так, сен салмағың қанша? досым жетеді ғой. Перец, көрсетші, перецті көрсетші. Мына перецті білесің ғой да? Жоқ, бір перец жарайды сияқты досым. Бір перец. Жағаласыз ба? Болды. Жандос деп вообще бар ма? Оралда айтпақшы, ащы көп жемейді ғой бұлар. Тәттіге жақын ғой мұны дейді. Сгущенканы кішкене ғана салам. Ащының дәмін құртпау керек. Тәтті мен перец пен сгущенка ше қабдол. Ну, немене бәле? Вообще негізі. Зефир. Нұрлан Қоянбаев деп жатқан үшін. Ей, жазба, родной қалсын ба, жазба. Жоқ, жазбаймын. Тез ұрып қалдырады. Жаңа, просто... Жайлап сторисін Мен соңғы постында... Болды, қабдол тыңдамаймын сен арқадай. Нормально. Әніміз дегенше коктейльде дайын. Не істейсің? Бәрі өзіңнің қолыңда. Өмір, өнер, қайсын таңдайсың, бауырым? Бауырым, таңдай Жоқ, ғой. бара алмайды екенмін. Коктейль. Болды. До конца! Опа! Іш, родной. Аузымда ұстай алмадым, просто датаға бар ғой. Ары қарай жұта алған не то, что возможно бар ғой. Ендеше, құрметті ағайын, комментарий. Да, бол. Мен шығам де. Енді ішпеймін дейді. Неге түсіндің ғой мен енді ішпеймін дейді, неге айтады? Осыдан кейін айтады екен ғой. Болдым, енді ішпеймін. Новый салфетка бар ма? Ақшасын төлеймін. Біткен шығар. Күлме, досқа, келер, басқа. Таңда. Ендеше, неғып отырмыз босқа. Екі? Дым, нең жоқ болды. Қайсы екен білмеймін. Ең бірінші коктейльмен таныс болайық, жігіттер. О, өте әдемі. Саған күштілер түседі екен кәдімгі бар ғой. Таңдау жақсы. Қандай дейді? Апельсиновый сок, огурцы, жұмыртқа, кофе, хрум-хрум. Дайындай беріңдер, осы ішейін. Задание аш. Ал енді тапсырмамен таныс болайық. Ал кеттік. Ай, тапсырма істемейсің ғой сен. Әйелінің фотосына, осы фотоны көрген кезде тоқал алғым келеді деп жазу керексің. Ей, мен үйде ішіп, қағым былай ұстаймын. Қатын былай ұстаймын. Еле коктейльді былай ұстаймын деп. Керек емес ау, мен саған лучше коктейльді совет етейін. Қаңғаларда коктейль іше бергенде дұрыс емес, құрметті ағайын. Мен кетем, өмір жалғасады. Өзің қаласың. Ей, мен қорқатты осыдыр ма? Іздесем, сондай фото іздесем. Ең соңғы фотосына жазып, ешкім көрмейді ау деп тұр. Ей, Ей, жазамын.
Так, досым, осы ойлан. фотоны көрсем. Керек осы емес, фотоны лучше. көрсем, тоқал алғым. Мен әйелім кешірмес еді. Кеп. Өте ауырғым негізі. Қаншама адам көреді. Кетті ал. Не? Қайсы мен қараймын. Мына жер ыстық па или менен ба тер шығып жатқан? Осы фотоны көрсем, тоқал алғым келіп тұрады. Өзің бас ал. Өзің біл, досым. Бас, ал, бас дейді. Досым, мен өзім біл. Мен лучше ана блендерді басайын. Мен блендерді басқым келіп тұр, досым. Қате болады сияқты, родной. Ят болады, серьезно. Өзіңнің доконсан ғой. Мына жерден тер кетіп жатыр мен. Терді қара. көрген жоқпын ондай Терді қара. Манда мен коктейль ішкенде терлеген жоқ. Я Алла сақтай көр. Басма. Жан-жағын басып отыр ғой. Кетті, міне опубликовать дедім, міне. Тұру керек бірақ до конца. Удалить етіп тау жоғынан. Удалить етіп тау жоғынан. Инстаграмды удалить етіп тау жоғынан. Жандос, молодец. Бірінші орындаған. Бірінші орындаған тапсырмасы. Күтіп жатырмын, любойынан да бар ғой. Так, мынаның кішкене сөзі көп сияқты, мынада ішіне көрініп тұр осыны қандай. Асты үлкен просто. Апельсиновый сок, M&M's, горчица. Чеснок, перец, еще горчица, потолон көйтіп тұр. Банан, сметана. Ой, мынау сенде бұндайлар көп болған сияқты. Ең онша емес свидание. История айтып беруің керексің. Бір история. Бір онша емес свидание. Онша емес қыл айтып берсем де бар. Дайын деп тұрсыңдар ғой. Негізі көп қыздармен кездескен жоқпын. Ол андай мақтанғаным не емес. Қорықтым просто кездескенде. Ең бірінші әйгеріммен кездескендегі. Ол сен әйелің ғой қазір. Кәдімгі көреді ғой ондай. Соны онша емес деп тұрсың ба? Ужас! Ең онша емес. Свиданиең история десең, әйгеріммен деген. Несіне қозғап жатыр? Қандол, ойланып ал. Тоғыншы кәсі деп Анкамнан айтсам қазір әйгерім тағдырын жоқ. Екеуінде айтсам ренжіп қалайын деп тұр да. Досым, екеуміз бүгін бірге қонамыз ау. Осы жерде. Қосып. Бір-бірімізді күтіп. Ең бірінші әйгеріммен кездесіп соны айтайын деп тұрмын. Соны онша емес қылып жібердім. Күшті негізі ол история. Ең бірінші әйгеріммен танысқан кездегі история ғой. Ақболат таныстырады, Ақболат екеуміз Оралдан Индирға келеміз. Индир дейтін қалаға келеміз. Сол кезде үйіне келген кезде, енді Ақболаттың қайын жұрты ғой, мен әлі танымаймын әлі. Ең бірінші есікті ашқан кезде, чуть-чуть ұнатып қалып тұрмын ғой енді мен өзім. Хиджабпен тұрғаннан кейін ұнатып қалып тұрмын ғой өзім. Сосын киініп алып шығып кеттік тойға. Сосын тойдан келгеннен кейін, типа өзімше ұнағандай енді. Өзімді күшті етіп көрсетуім керек болып тұр ғой қойтай. Есікті ашқан кезде, ассаляму алейкум. Андай точно түсіп айттым. Ассаламу алейкум емес, ассаляму алейкум деп барып сөйтіп амандасып тұрмын. Сөйтіп бір осындай бір Болмас, кетші! Ақболат сол кезде аяқ киімін шешіп жатып тұрып қалды маған. Әлі күнге дейін айтады ғой. Вот сондай бір история болған. Ассалаумағалейкум. Сөйтіп ассалаумағалейкум деп. Уағалейкум ассалам болып жүр айтып. Бақтол. Ана горчицаны айтып жүр. Ой, мына заданиеден қорқамын ғой мен. Таңдау жоқ. Кеттік ингредиенттермен таныс бол. Сүт, ананас, жұмыртқа, кетчуп, бізде обязательно жүретін перец. Сталдау! Ей, задание бар шығар? Қорқып жатқан шығармын шетіне. Заданиесін железный бетон істей алмайды. Да? Железный бетон. Осын істей алмасам. Бірақ осыны істесең, Жандос, сен до конца кең дәлелдеп тастайсың. По идее бар. Бауырым, өйтіп құшпай ғой, мен істеймін по-любому. Онда Есін ағаға, Есен ағаға. комментарийне кыта супер деп жазып жібересің. Оның несін жасырамыз? Ойнадық қытада. Тұрсынбек ағамыз да қандай мықты. Не болыпты? Деп телефон бұрынсында істемей қалып телефон көріп тұрған жоқсың ба? Есен ағамызға. Есін ағаға комментарийге. Соңғы постыны Сен что-то комментариймен көп ойнап кеттің досым. Соңғы постына ма еще? Соңғы постына, иә. Депутат болайын деп жатқансың ғой, ойлашы. Қазір именно бүткіл комментарийді оқып отқан кезі ғой. Есен ағаның настроениесі өте керемет болып отыр қазір. Жандос, ойлашы қазіргі таңда күшті ұйықтап отыр, депутат боламын деп. Астына сен кыта супер жазып жібересің. Содан кейін настроениесі қандай болады деп ойлайсың?
мен Жандос до конца. жазбас едім бар ғой дос. Жандос до конца ғой. Потому что Есен аға Жандос деген до конца. өзім өнердегі әкеміз ғой. Әкені сөйтіп жазар ма едім? Тұрсынбек анамыз. Сен сияқты легенді іздеп күтіп жүргеннен. Ал, не істейміз? Просто ойлан серьезно. Бұл вообще бұл до конца емес па шоу? До конца! До конца! Болады, досым. Мен серьезно айтам, родной, серьезно айтып отырмын. Манағы, Ұят болып қалады просто бар ғой ол. Мана- Серьезно айтып отырмын. Келіншегіңе жазған бөлек. Сен- Келіншегіңе жазған бөлек, мына вообще бөлек. Ал, кітап супер деп тұр. Есен аға, жаным, әкем. Үйтіп болмайды. Әрі кетсе бір таяқ жеп алармын. Опа! Жігіттер батыл екендеріңді дәлелдеңдер, жігіттерге бір қошемет деп қоюға болады. Өмірлеріңізде қандай ситуация болмасын, до конца барыңыздар, қойған мақсаттарыңызға жетіңіздер. Жігіттер соны дәлелдеді. Жоқ, өте керемет болды, эмоционально. Жақсы болды, өте жақсы болды. Мен шынайы. досымның до конца бара алатынына тағы да бір көзім жетті. Қысқа нұсқа. Есен аға, Есен сұрайды. Жаным, Есен сүйем. Дофига нәрсе іздеп қойған ба? Осы жоба до конца. Рахмет, құрмет достар, сіздерге ұнады деген ойдамыз. Ұнаса комментарий жазыңыздар, лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. До конца мақсаттарыңызға жетіңіздер. Біз тілекшіміз. Тілек Қабдол, Жандос Самалбеков, Иван Абдуров. Саламат Жылқыбаев. Біздің демеушіміз Самал Кетске алғыс білдіреміз. Келесі апта жүздескенше сау болыңыздар. До конца!